Қазақстан экономикасы өсіп жатыр дейді. Бірақ дүкенге кірсеңіз баға өсіп жатыр. Пәтер қымбат, көлік қымбат, тамақ қымбат. Сонда экономика өсіп жатса, неге халық байып кеткен жоқ? Бүгін осы сұраққа жауап іздейміз. Экономика шынымен өсіп жатыр ма? Ресми мәлімет бойынша 2026 жылдың алғашқы 6 айында Қазақстан экономикасы 4,1% өсті. Құрылыс, өндіріс, көлік және сауда салалары өсім көрсетті. Инвестициялар да көбейді. Биыл Қазақстанда жүздеген жаңа өндірістік жоба іске қосылмақ. Мыңдаған жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Яғни, қағаз жүзінде экономика шынымен өсіп жатыр. Онда неге халық сезбейді? Бірақ халықтың негізгі мәселесі басқа. Инфляция. Маусым айында жылдық инфляция шамамен 10,3% болды. Бұл дегеніміз көптеген тауарлар мен қызметтердің бағасы өткен жылға қарағанда қымбаттады деген сөз. Мысалы, жалақыңыз 10%-ға өссе, бірақ азық-түлік пен қызметтер де 10%-ға қымбаттаса, өміріңіз қатты өзгермейді. Сондықтан адамдар экономика өсімін өз қалтасынан сезбей отыр. Мұнай мәселесі. Қазақстан экономикасының үлкен бөлігі әлі де мұнайға байланысты. Мұнай бағасы көтерілсе, бюджетке көбірек ақша түседі. Бірақ мұнай өндірісі немесе тасымалы қиындыққа тап болса, экономикаға да әсер етеді. Сондықтан Қазақстан әлі күнге дейін мұнайға тәуелді мемлекеттердің бірі болып саналады. Халықты не күтіп тұр? Халықаралық валюта қоры Қазақстан экономикасы 2026 жылы шамамен 4,16% өседі деп болжап отыр. Бірақ сарапшылардың айтуынша негізгі қауіп инфляция. Егер баға тез өсе берсе, экономикадағы өсімнің әсерін қарапайым халық толық сезінбеуі мүмкін. Сондықтан көп адамды бір ғана сұрақ қызықтырады: жалақы өседі ме? Шын мәнінде халыққа экономика 4%-ға өсті ме, 5%-ға өсті ме бәрібір. Адамдар басқа нәрсеге қарайды. Айлық жетеді ме? Пәтер ала аламын ба? Көлік сатып ала аламын ба? Баламды оқыта аламын ба? Егер осы сұрақтарға жауап оң болса, халық экономика өсіп жатыр деп сенеді. Егер жоқ болса, онда әдемі статистика адамдардың өмірін өзгерте алмайды. Қорытындылай келсек, сонымен Қазақстан экономикасы шынымен өсіп жатыр, бірақ инфляция да жоғары деңгейде қалып отыр. Сондықтан бүгінгі басты сұрақ: сіз соңғы бір жылда өз өміріңіздің жақсарғанын сездіңіз бе? Пікірге жазыңыз. Осындай маңызды және қызықты видеолар үшін 100 теңге арнасына жазылыңыз.